Шымкентте президенттік жастар кадр резервіне өткен алғашқы кәсіби мамандар мемлекеттік қызметте жұмысын бастады. Солардың бірі 28 жастағы Аяна Ираева. Ол қаладағы мемлекеттік қызмет істері департаменті басшысының орынбасары болып тағайындалды. Осыған дейін ол аталған департаментте қызметін маман болып бастаған. Аянай Мұхит қызының жалпы жұмыс тәжірибесі 7 жылға жуықтапты. Ал мемлекет қызмет істер департаментіне келгелі 5 жылдан асқан. Бастапқыда ол жастар тәжірибесі бағдарламасымен осы мекемеге қатшы болып жұмысқа орналасады. Өзін жақсы қырынан көрсеткен Аянай кейіннен қызметтік сатының әр баспалдағына өтеді. Президент жастар кадр резервінің сынына қатысып, одан да үздік шыққан. Кез келген азамат мемлекеттік қызметке кірген кезінде ол сезінуі керек, менің ойымша жауапкершілік. Жауапкершілікті өз мойнына ала білу керек. Тек қана сол кезде ғана жаңағы мемлекет қызметші басқаларына бір жаңағы берер мол болады деген ойдамын енді. Президент кадр резервінен кейін бізге енді басшы департамент басшысының орынбасары лауазымын беріп отыр ғой. Бұндай лауазымды маған ұсынады деп те ойлағаным жоқ бұл жерде. Алда енді қай жаққа менің қабілетім қай жерге жетеді, қай жаққа жолдаса, сол жақта жұмыс жасауға дайынмын. Аянай Раева сыннан сүрінбей өту оңай болмады дейді. Оның жүректен жүрекке атты жобасы президент жастар кадр резервін өтуіне көп көмегін тигізген. Ал ұжымға сыйлы азаматшаны жұмысында бәрі құрмет тұтады. Раева Аянай бізде 2015-тен бастап жұмыс істеп келе жатыр. Жалпы қарекетті өзінің абыройы бар. Бұл жас біздің қызметшіміздің бір ерекшелігі ізденеді. Президенттік резерв деген мен оны толығымен қолдаймын. Өйткені жаңадан жастар келіп отыр, өздерінің өсем деген ойы бар, жауапкершілігі бар деп та. Аянның негізгі жұмысынан қол қалт еткенде президент әкімшілігінің жанындағы мемлекеттік басқару академиясы филиалында дәріс береді. Оның сабағын тыңдаушылардың дені мемлекеттік қызметке енді ғана келіп жатқан жас мамандар. Білікті ұстаздан үйренеріміз көп дейді тағылымдамадан өтушілер. Тәжірибесі мол, шетелден практикалары бар, және де көп нәрсені біліп, жай ғана біздің сабақ жағынан ғана емес, және де өмірлік ұстаным жағынан да сабақ беріп жатыр десек болады. Біздің кейіпкер қазір мемлекеттік қызметтегі әдеп жөндеу кеңеске жауапты. Ойында іске асырсам деген жобаларда жеткілікті. Оған алдағы уақыт төреші дейді ол. Нұрбек Байбосын, Нұрмахан Мұсатов, Хабар 24, Шымкенттен.